Су тасқыны болған аймақтар бойынша әр өңірде жедел желі жұмыс істеп тұр. Оны экраннан көруге болады. Атырау облысында жайық жағасы бекітіліп жатыр. Себебі 15-20 күннен кейін көп су келіп, өзен арнасынан тасуы мүмкін. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев мәлімдеген еді. Қазір аймақта 100-ден аса учаскеде қызу жұмыс жүріп жатыр. Бірнеше күннің ішінде көптің күшімен осы бөгет тұрғызылды. Жұмыс әлі де қызу жүріп жатыр. Мына жақта 3000-ден астам тұрғын тұратын Алмалы ауыл бар. Ал қарсы бетте жайық өзені су таси қалған жағдайда осы бөгет алғашқы қорған болу керек. Тау боп елген топырақ беті полиэтиленмен қапталып, үстінен қаптар қойылмақ. Тек осы жердің өзінде 5 шақырым бөгет салынады. 3 ауысыммен жүріп жатқан жұмыс апта соңына дейін аяқталуы тиіс. Арнайы штаб құрылды. Киіз үй бар мына жерде. Палатка жасақталды. Күрек қажетті материалдардың барлығы жеткілікті. Қапшық келіп жатыр. Күннің өзіне 10-20 мың қапшық келіп жатыр біздерге. Сол 10-20 мың қапшықпен біз осыны жасақтап жатырмыз. Бұл жердің өзінде 10-нан астам техника жұмылдырылған. Арнайы мердігер компания осылайша өз үлесін қосып жатыр. Жұмыс тоқтаусыз, дамылсыз жүріп жатыр. Жұмысшылардың айтуынша күніне 1000-ға жуық рейс жасалып жатыр. Бүгіндікке сол 15 рейс істей бердік. Енді қазір түс мезгілі болып қалды ғой. Таңертеңнен жасап отырмыз. Сол бөгет жасауға осы судан қорғау осы ауылды, сол жұмысымыз, осы топырақ тасып сол бөгет құру, сол жұмысымыз сол. Демалыссыз деп жатсыздар ма? Демалыссыз иә, әлі таңертең сол жетіде бастағаным судан тоқтаған жоқпыз әлі. Иә, жұмыла көтерген жүк жеңіл, қаптарға құм топырақ толтыру үшін қолдың күші қажет. Мұнай компанияларының қызметкерлері, әскерилер мен еріктілер бір кісідей атсалысып жатыр. Біз дәл қазіргі таңда еріктілер болып, осы төніп тұрған қауіп қатердің алдын алу мақсатында өз көмегімізді тигізіп жатырмыз. Күнделікті қыздар осылай қапшықтарды ашып тұрамыз. Ұлдарымыз білек сыбана, күрек ұстап осылай қапшықтарға топырақтарды толтырады. Күшіміз бірлікте деген ұғыммен бұл қиындықты да еңсеріп шығамыз деген сенімдеміз. Облыс бойынша жалпы 105 қауіпті учаскі бар, яғни 100 шақырым. Бұл Индер мен Махамбет аудандары және Атырау қаласы. Қазір осы аумақтарда қызу жұмыс жүріп жатыр. Шерхан Жамбулы, Есенбек Әкімбай, Аршын Ахмет, Ұлттық арна, Атырау облысынан.